Сәлем бәріне. Теодора есімді кісі кетчуп өндіретін жердің иесі. Ол инвесторларға заводтың ішін көрсетіп жүреді. Сол кезде Теодора инвесторларға өзінің баласының жасаған жаңа жобасын көрсету үшін есікті ашып жатқанда, онда баласы бір қызбен махаббатпен айналысып жатады. Оқиға бір ай бұрынғы. Тікұшақтың даусынан оянған ұлы Тето қасында тағы бір қызды төсегінде көреді. Осы кезде 100 шақырым жерде Пауло қасындағы қыздарды ұйқысынан оятып жатады. Олардың есімдері Рейса және Кейт. Қыздар интернатураға сабағына бару керек еді. Олар Паулоға жалынып, сабақтан бір күн болса да қалайшы, себебі бүгін қызанақтар мейрамы болады, дейді. Және сонда Кейттің қыз мейрамын атап өтетінін айтады. Рейса Паулоға ауруханадағы сабаққа бармасақ та, Виктор мұғалім сені ұнатады, сосын ұрыспайды, дейді. Бірақ олар сабаққа келеді. Виктор операция жасайтын жерге Паулоны шақырады. Қыздар қыз мейрамға асығып тұрады. Пауло жұмыс істегісі келгендіктен келіседі. Қасындағы қыздардың көңілі түсіп кетеді. Виктор Паулоны бөлмеде жақын тартып тиісе бастайды. Сосын Пауло ол жерден дереу кетіп қалады. Тето қызметшінің баласы Игормен ат шауып жағаласып ойнап жүреді. Игорға сабаққа кету керек, себебі ол колледжге түскісі келеді. Тето оған қарамай оны көлігіне отырғызып, көңіл көтеріп, жылдамдықты асырып, полицияға ұсталып қалады. Полиция еркісі оны кім екенін танып жібере салады. Бірақ қасындағы қыз полиция машинадан Тетоны шығарып алып, қатты тексеріп тиіседі. Қыз оған мені туған күніңе шақырсаң жіберемін деп шарт қояды. Тето әкесіне менің туған күніме көлік алып бер деп айтады. Әкесінің одан да қызықты ұсынысы бар. Ол Тетоны компаниясына жұмысқа тұрғызады да оны кіші менеджер Маникпен таныстырып, осыдан жұмысты үйрен дейді. Бірақ Тетоға жұмыс қызық емес еді. Кеш бола қызанақтар мейрамы басталып кетеді. Тето Игордың ғашығы Сальмиді кешке шақырған болатын. Игор оған бала кезден ғашық еді. Сальми Игорға қарағысы да келмейді. Сальмиді Игормен таныстырып жатқанда Сальми Тетоға жабысып кетеді. Игор ренжіп кетіп бара жатқанда, оны Тето тоқтатып, менің кінәм жоқ қой, өзі жабысты дейді. Игор, Тето сен бай болғасын, қыздардың бәрі саған жабыса береді дейді. Оған ашуланған Тето киімін шешіп тастап, қарапайым бала сияқты өзін көрсеткісі келеді. Сосын DJ бүгін Томат принці Тетоның туған күні деп сауықты бастап кетеді. Адамдар бір-біріне қызанақты лақтырып ойнап кетеді. Тето Паулоға қызанақты лақтырып жібергенде, бұл Паулоға ұнамай оған ұрысып тастайды. Сол кезде Паулоға бір жігіт келіп тиіседі. Сонда Тето тиіспе дегенде, одан таяқ жеп қалады. Оның кім екенін танып қойған бұзақылар қашып кетеді. Пауло сол жерде медик болғандықтан Тетоның мұрнын емдейді. Бұл баланың кім екенін білмеген Пауло бұл мейрамды ақылсыз адам ұйымдастырған дейді. Қасындағы қыздар оларды оңаша қалдырып кетіп қалады. Сосын Тето мен Пауло жарақаты жайлы айтады. Тето менің әкем осында қарауыл деп алдайды да, ертең кездесейікші дейді. Бірақ Пауло Рио-де-Жанейроға оралу керек еді. Таң ата әкесі қалаға машинасын алған болады. Оның шарты компанияда жұмыс жасау керексің дейді. Тето оған мен өз күшіммен көтерілуім керек. Риоға барып оқиыншы дейді. Оған әкесі риза болып рұқсатын береді. Тето Игормен бәсеседі. Екеуміз бірге оқуға тапсырамыз, бірақ бір-біріміздің аттарымызды ауыстырамыз. Мен өз күшіммен көтерілгім келеді. Егер сені жұмысқа алса, мен саған жаңа машина сыйлайым дейді. Негізі бір жағынан ол Пауломен кездескісі келетін еді. Тето мен Игор Риоға келіп, қонақүйге тұрақтап, Паулоның құрбысы Кейттің тойына кетіп қалады. Кешке барғанда өзінің костюмі қатты қымбат екенін көріп, киімін еден жуушымен алмастырып алады. Сол кезде оны танитын бір қыз көріп қалып, байдың баласы неге бұлай төмен жұмыс жасап жүр дейді. Тето Паулоны көріп қалып, онымен кездейсоқ кездескендей қылып ұйымдастырады. Тето оған мен Риоға арман қуып келдім деп әңгімелесіп жатқанда, оған ашуы келген Пауло Викторға қыр көрсету үшін Тетомен сүйісе кетеді. Содан кейін екеуі жағажайда сөйлесіп танысады. Тето өзінің кедей жанұядан шыққан екенін айтып, өтірік құрастырады. Кетерді Тето Паулоны тағы сүйгісі келеді. Бірақ Пауло жай ғана қоштасып кетіп қалады. Тето мен Игор келесі күні Риодағы әкесінің компаниясының филиалына келеді. Ондағылар Игорды байдың баласы деп ойлап соған көңіл аударады. Ал Тето Маникпен өздігінен қалай көтерілуді үйрет деп оның орнын науқас әпкеңді емдеуге көмектесем деп келіседі. Сосын кедейлер тұратын ауданға барады. Онда Маниктің әпкесі тұратын еді.
Тето Паулодан көмек сұрап Маниктің әпкесін қарап берші дейді. Пауло бас дәрігер болмағандықтан оған дәрі жазып бере алмайтынын айтып, оны бас дәрігерге жазылуына көмектеседі. Тето Паулоға жалынып жүріп, кездесуге шақырып, келісімін алады. Содан кейін Тето Маникке маған қалай көтеруді үйретсең, машинамды берем дейді. Сосын кездесуде қалай билеу керек екенін біліп алады. Кездесу күшті өтеді. Екеуі содан кейін еріндесіп тұрып, Пауло Тетоға сенің үйіңе барайықшы дейді. Тето Игорьға жазып, администратор бөлмесін дайындап берші дейді. Қонақ үйге келгенде есікте отырған администраторды ағам деп алдайды. Тето бөлмені көріп шошып кетеді. Қарапайым адамдар тұратын бөлмелер неткен нашар еді дейді. Бірақ Пауло бұдан да нашар бөлмелер бар дейді. Екеуі диванды көтеріп шатырға шығарып, сонда таңға дейін жатады. Тето таңданып, бұрын соңды болмаған сезімге тап болғанын айтады. Ертеңіне фонтанға қарап идея тапқан Тето мұғалімдеріне ұсынады, бірақ олар Игорьдің ұсынысын құптайды. Себебі оның әкесін компанияның иесі деп ойлайтын. Бірақ соңында екеуіңіз де бірге жұмыс жасайсыздар деп айтады. Келесі күні Теодора әкесі Риоға келеді. Ол Тетоға Маниктің орны босап жұмысқа кел дейді. Сосын Тето инвесторлармен кездесіп тамақтанады. Біраз отырғасын кешірім сұрап тұрып кетеді. Себебі Паулоның бітіруші кеші болып жатыр еді. Тето әжетханаға барып Игорьмен киім ауыстырып жатқанда, әкесі келіп оларды қысты келер деп кетіп қалады. Кеште Тетоны танитын бір қыз Паулоға ол байдың баласы екенін айтады. Тето Паулоға бара жатқанда, Пауло оған ренжіп, мені неге алдадың деп кетіп қалады. Келесі күні Теодора инвесторларға жаңа жобаны көрсеткенде, Томат фонтанында Игорьмен бала кезден ғашығы көңілдесіп отыр екен. Әкесімен ұрсып қалған Тето Маниктің үйінде бола тұрайыншы дейді. Ертеңіне Тето Паулоның соңынан жүгіріп кешірім сұрап жүреді. Пауло Амазонкаға ерікті түрде қызметке кеткелі жатыр екенін айтады. Содан кейін филиалда кімнің ұсынысын өткені жайлы айтатын хабар келеді. Мұғалімдер Тето дегенде екеуі де тұрады. Сол сәтте Тето барлық шындықты айтып, менің кесірімнен Маникті жұмыстан шығарып жібергенін айтады. Кездесуден кейін бәсекеден машинаны кім алғанын айтып, ол машинаны сатып, оны теңдей бөліп, Игорь мен Маникке бөліп беретінін айтады. Арада бір жыл өтеді. Маник, Игорь және Тето олар партнер болып жұмыс бастаған екен. Есіктен Пауло келеді де, оны шатырға алып шығады. Да, олардың немен айналысып жатқанын көреді. Солай кино бітеді. Қанша бай болсақ та адам екенімізді ұмытпауымыз керек. Сіздермен бірге болған Асқар, арнадағы басқа видеоларды тамашалап, лайк басып, бөлісіп кетіңіздер. Сау болыңыздар.